Сәлем, достар! Сіздермен мен шығыла. Біз бүгін сіздерге оңай және тез дайындалатын салат түрін көрсететін боламын. Бізге ол үшін тауық етті, үш жұмыртқа, үш тұздалған қияр, және жүгері, және майонез керек болады. Біз ең бірінші тауық етін ұзындап турап аламыз. Тура болды, енді біз оны ыдысымызға саламыз. Біз келесі тұздалған қиярды турайтын боламыз. Бірінші қиярды тұрап болдым, енді екі қиярды. Тұрап болдым, енді салатын боламыз. Енді келесі жұмыртқаны турайтын боламыз. Мен жұмыртқалар тұрап болдым. Енді біз жүгеріні салатын боламыз. Міне, біз барлық көкөністерді салып болдық. Енді біз бұл жерге майонезді салатын боламыз. Әрқайсысы өзгеше ерекше дәм береді. Қазір араластырып, дәмін көретін боламыз. Thank you.
Достар, иде осы салаты жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды. Міне, біз салатымызды араластырып болдық. Енді біз бұл салатты ыдысқа салатын боламыз. Қазір бұл салатын дамын көрейік. Өте дамды шығыпты. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздерге кеңес беремін. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлем, достар. Сіздермен мен Шұғыла. Және Жалғас. Біз бүгін сіздермен бақаны жасайтын боламыз. Бізге ол үшін қарандаш және қайшы керек болады. Ал енді біз бақамызды бастайық. Біз бірінші бақан жасау үшін осындай А4 форматындағы қағазды екіге бөлеміз. Шұғыла, сен жаңа жылды қалай қарсы алдың? Жақсы, біз отбасымызбен жаңа жылды қарсы алдық. Сен нөр бақаны қашан үйрендің? Мен бұны жақында ғана үйрендім. Біз енді бұл қағазымызды ашамызда екі ұштарын ортаңғы сызыққа қарай бүктейміз. Қандай жануарды жасай аласың? Мен көп жасай алмаймын, бірақ үйренуге тырысамын. Біз енді бұл артық қағазын қиып тастаймыз. Достар, қашымен жұмыс жасағанда абай боламыз. Міне, біз осындай үшбұрыш шықты. Енді бұл үшбұрышты қайтадан ашамыз да, келесі жағын ортаңғы сызыққа қарай бүктейміз. Міне, біз бүктеп болдық. Енді біз оны ашамызда мына бұрышын бүйтіп бүктейміз. Екінші жағында сөйтіп бүктейтін боламыз. Не, біз осындай бізде шықты. Енді біз бұның бір бұрышын алып, осылай бүктейміз.
сіздерде осылай шығу керек. Енді біз бұның аяқтарын енді қайтадан осылай бүктейміз. Міне, бізде бір аяғы дайын болды. Енді осындай, тура осындай төрт жағында бүктеп шығамыз. Мынаны жасап болдық. Енді біз мына жағын аударамыз да бір бөлігін бітіп бүктейміз. Сосын қайтадан ашамыз. Содан кейін мына жерін былай бүктейміз. Мына бұрышын алып бүктейміз ортаңғы сызыққа. Енді мұнан қалған бұрышын бітіп бүктейміз. Сосын нөрі жаңағы бүктеген бұрыштарын мұна өмеге салып қоямыз. Шығып кетпес үшін. Не, бізде осындай шықты. Енді біз бұны аударамыз, да, қайтадан бүктейміз. Енді біз бұны қайтадан алға қарай бүктеп шығамыз. Міне, енді біз мынаны салып жасап болдық, міне, бақаның өзін жасап болдық. Енді қарындашымызды алып, көздерін салатын боламыз. Бұл бақаны жасаған оңай әрі тез. Не, біздің бақамыз дайын болды. Сіз осындай бақаларды бауырларыңызға жасап бере аласыздар. Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Бүгін біз эмоционалдық сағат жасайтын боламыз. Бұл үшін бізге канцелярлық пышақ керек болады, қайшы, қағаз беті, осындай дөңгелек нәрсе, мен декоративтік скотч алдым, өшіргіш және де қарындаш. Ал енді бастайық. Ең алдымен біз қағаз бетіне дөңгелек нәрсені саламыз. Міне, бізде дөңгелек шықты. Кез келген дөңгелек затты алуға болады, мысалы циркуль. Ал енді осы дөңгелекті біз оған осындай үш бұрыштық, мысалы құлақ саламыз. Бір жануар болады. Осылай шықты. Енді абайлап ұстаймыз канцелярлық қайшыны. Кішкентай-кішкентай қиямыз. Бірақ та соңына дейін емес. Міне. Енді осыны қиып алу керек. Қиғанда қайшыны абайлап ұстандар балалар. Кесіп алмаңдар. Міне осылай шықты.
Енді мынаны алып қоямыз. Енді бізге сызғыш керек болады. Сызғышты аламыз. Осы біздің кескен осы ұзындықтай біз енді линейкамен сызамыз. Шамамен 15 сантиметр жетеді. Міне. Енді осыған бірнеше эмоция саламыз. Мысалы, күлу, жылау. Осындай эмоциялар. Артық сызықтарын өшіріп тастаймыз. Енді осыны қиып аламыз. Міне, сызығымыз дайын болды. Енді қаласақ түрлі түсті қарындаштармен кейбір жерін бояуға болады. Болды. Енді осы дөңгелегімізді тура солай бояймыз. Көреміз. Мына сызық осы екі қиған жерімізге сияма. Сыймаса үлкен қылып аламыз. Міне, менде сыйып тұр. Енді бізде осындай эмоциялар бар. Оларды бұлай өзгертіп отыруға болады. Міне, осындай эмоциялар. Осындай бір. Міне, енді сағатымыз біздің қолымызда тұру үшін қайшымен бір жерден соңына дейін кеспейміз. Бұлай қиып аламыз. Ал келесі жағынан бұлай төңкеріп, қиып аламыз. Міне болдым. Сағатымыз дайын болды. Міне, осылай шықты. Міне, осындай әдемі сағат бізде шықты. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!